Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен қауым. Мінекі біз әрине Шырайлы Шымкент қаласындамыз. Бүгінгі біздің кейіпкерлеріміз Тастанбековтер отбасы. Бұл осы Шымкент қаласындағы Түркістан сарайының директоры Күлия апамыздың отбасы. Жүріңіздер, таныс болайық. Ассаламу алейкум. Қалыңыз қалай? Уалейкум ассалам. Жүр, мұрай. Сен жүр. Қалайсыздар, Күлия апай? Саламатсыздар. Саламатсыздар. Қош келіпсіздер. Машалла. Немерелеріңіз бе? Немерелеріміз. Бұл мұрай деген қыз. Машалла. Қалыңыз қалай? Саламатсыз. Қош келіпсіздер. Қалдарыңыз қалай? Жақсы ма? Денсаулықтарыңыз. Шүкір Аллаға, қош келіпсіздер. Алматыдан ат терлетіп келіп отырмыз сіздерге. Асыларына телеарнасы, міне берекелі шаңырақ бағдарламасы деп, сіздерді осында берекелі шаңырақ деп түсіруге келдік. Мына сіздерге біздің кішігірім сыйлығымыз, асыларынан өнімдері қабыл алыңыз. Алижан. Бүкіл немерелерді жинап алыпсыз. Бүкіл немерем Алижан деген. Алижан, ардақ болады десем. Машалла. Қыздан, ұлдан немерелер. Қолымдағы ұлдан көрген немереміз Мариям. Жасына толып отыр. Анау үлкен менің немерем үлкен қыздан көрген Алижан деген. Машалла. Анау кіші қыздан көрген немере Нұрай деген. Нұрай. Ұлыңыз е? Ұлым қара шаңырақтың иесі Қанат Қиянтайұлы деген. Қазір қолыңызда ғой енді. Мен осы баланың қолында тұрамын. Сіз оның қолында. Иә. Түсінікті. Ал түрлетіңіздер. Жүріңіздер. Қонақ болып үйге кіріңіздер. Жүріңіздер. Сіздер қонақтар алға шығыңыздар. Аға мен амандасы. Қалайсың ба? Ал, түрлетіңіздер. Түріңіздер. Құрмет орденінің егері Күлия Смайылхан қызы Тастанбековтар әулетінің түтінін түтетіп, отын өшірмей отырған ардақтана. Бір ұл екі қызды дүниеге әкеліп, өсіріп тәрбиелеп, олардан бүгінде төрт немере сүйіп отырған бақытты әже. 30 жыл мәдениет басқармасында басшы қызметін атқарып келді. Бүгінде Шымкент қаласында Түркістан сарайының директоры. Бұл менің негізгі жұмыс бөлмем. Жалпы шығармашылықпен айналысатын болғаннан кейін осы кабинетте ой келетін, ойды қағазға түсіретін мүмкіндіктер. Жалпы соңғы кездері немерелерімді мен осы кабинет бос болған кезде оларды осында кіріп кітап оқуға тырысады. Өзіңіз негізі журналистсіз ғой? Менің мамандығым журналист. 82-ші жылы КазГУ-дың журфагын бітірген. Енді бір үлкен жасалған бір жобалардың мен енді 7 жылдан астам облыста мәдениет басқармасының басшысы болып қызмет атқардым. Қазына оңтүстік. Сол кездегі мынау үлкен бір жоба бойынша жұмыс жасадық. Қазыналы оңтүстік. 311 том жарыққа шықты. 311 том? 311 том. Бұл енді біздің қазақтың жалпы мынау әдебиеті болмаған дегенге өзінің жазуы дегенге мынау дәлел. Сол 14-ші ғасырдан бастап бұрын соңды естімеген 27 автордың шығармалары, жалпы елдің арасында мына Құран кітабы деп сақтап тұрған қол жазбалардың көбі авторлардың шығармалары болып парыс тілінен аударылды. Одан кейін жаңағы Мекемтас Мырзахметов ағамыз бастаған топ үлкен бір нәтижелі жұмыс жасады. Сонда мына Алланың маған берген бір сыйы осы кітаптың жарық көруіне менің де бір қосқан үлесім бар. Мына жерде жұмыс істейсіз. Енді мынау менің кабинетім, жұмыс орным. Мынау менің ата-анам, әкем Смайылхан Төртбайұлы, анам Қарлыға Мұстафа қызы. Екеуі 52 жыл
бірге өмір сүрді. Анамның қайтқанына биыл 5 жыл болды. Артық айыр болсын. Қажылыққа барған қойды ме? Осы кісілер ғой ата-анаңыз. Менің ата-анам қажылық парызын өтеген азаматтар. Бұл қай жылдар сонда? Бұл сол 2009-2008 жылдар. Осы қажылық өтегеннен кейін анаңыз қайтыс болды ғой сонда? Иә. Алла қаласа қажылық. Менің жарым Қиянтай Айтмұрзаұлы. Ол кісінің өмірден өткеніне биыл 15 жыл болды. Артық айыр болсын. Енді неше балаңыз бар қазір? Екі қыз бір ұлым бар. Екі қыз бір ұл. Неше немереңіз бар? Төрт немереміз бар. Машалла. Енді қазақта жесірлік әйелге сын, жетімдік балаға сын деп, жалпы сол жаңағы балдардың әкесіз өсіп келе жатқанын білдірмеу үшін өз-өзімізді қамшылап, өз-өзімізді қайрап, барлығы қазір отбасылы, өздерінің қосағымен қосағарып, бір әдемі өнегелі жақсы отбасының иесі болып отыр. Сондықтан Алла сауапқа жазса, мен де бір аналық борышымды өтедім деп ойлаймын. Әкелерінің өсиетін де орындапсыз. Әкелерінің өсиетін, аманатын орындап, қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай. Машина, Алла разы болсын сізге. Сондықтан жаңағы үлкен бір әрқайсы бір-бір әулетке айналып, қанаттарын кеңнен жайып, қазақта айтады ғой, дәулет пен перзент көпті кетпейді деп. Сол көп балалы отбасы болса, маған көптеген немере шөбере сыйласа деп Алладан тілеп отырмын. Мынау анаңызға өзіңіз жазған кітабыңыз ба? Анам 2011 жылы өмірден өтті. Сол өтелмеген борыш, сырласпаған, айтылмаған. Анаңызға деген сағыныш десе де болатын шығар? Иә, анаға деген сағыныш осы кітапта орын тапты. Бұл кітап елдің арасына өте кеңінен таралды. Менің анаға деген сағынышым, анаға деген құрметім мені танытты. Бірақ дегенмен бұл кітаптың әлі жалғасы, әлі жазылып келе жатыр, себебі оқырмандардың... Әлі шығады ғой тағы да? Иә. Биылғы жылы, жылдың соңына дейін жоспарымда 2 том қылып шығару. Мен деген жазушылар өте жақсы пікір білдірді. Демек, анаға деген сағыныш, анаға деген құрмет, ол мәңгілік тақырып. Сол пейіштің кілітін алуға тұрысу керек екен. Соның қадырын түсініп отырмыз дейсіз ба? Біз енді анамызбен өте сырлас болдық, жақын болдық. Бір-бірімізді көз қарасымызбен түсінетін болдық. Бірақ дегенмен уақыт жетпеген сияқты. Әлі де уақыт жоқ сияқты. Өтелмеген борыш та бар. Өтелмеген жалпы. Өтедім дегеннің өзінде де ананың төрт бөлген ұйқысын, ананың жаңағы әрбір баламен өткізген сәтін, ақ сүтін ақтауы мүмкін емес сияқты. Әрине. Бұл өмірде. Отбасының берекесі беріктігі имандылықтан, адамгершілікпен, түсіністіктен, бауырмалдықтан басталады. Сондықтан әргім өз үйіндегі тыныштыққа, өз шаңырағындағы береке-бірлікке қызмет жасайтын болса, тату-тәтті отбасы осыдан шығады. Ел үшін жарғақ құлағы жастыққа тимей жүрген елбасының отбасы мәселесіне ерекше мән беріп жатуының астарында үлкен мағына, үлкен саясат жатыр емес пе дейді Күлия апай. Күлия апай, сіз туралы көп естідік. Көптеген жерлерде жұмыс атқардыңыз, басшылықта болдыңыз, елімізге, халқымызға көп қызмет жасадыңыз, 30 жылдан аса еңбектеріңізді білеміз, естіп жатырмыз. Халық бағалайды әрине. Осы себептен де сіздерге келдік. Өнегелі отбасы қандай болу керек екен, сізден бір өнеге тыңдайық, балаларыңыздан бір сұхбат алайық, өзіңізден сұхбат алып бір еліңізге өзіңіз туралы айтып берсеңіз. Жалпы қай жақтан туып өстіңіз? Осы Шымкент облысынан ба, осы өлкеден бе, қай жақтан? Мен осы Төле би ауданында, оңтүстік Қазақстан облысында дүниеге келдім. Бауыржан Момышұлы атындағы мектепті бітіріп болғаннан кейін КазгУ-дың журналистика факультетіне түсіп, 5 жыл оқып,
5 жылдан кейін өзіміздің елге қайтып оралып, еңбек жолында аудандық газеттен бастадым. 28 жасымда сол Ленгір қаласында біздің Қазақстандағы ең жас жауапты қатшы болып сайланған мен болатынмын. Ол кезде жауапты қатшы деген бір үлкен қызмет, үлкен лауазым. Былай қарап тұрған кезде ауданда, қалада ол бір 3-4 адамның қызметі болатын. Қазір енді мен енді 15 жылдай мәдениет саласын басқардым. 8 жыл ауданда басшы болдым мәдениеттің. 7 жыл осы облыста. Осы бір ай бұрын сол мәдениет басқармасы басшысының қызметін мен өзім өз еркіммен қоштастым. Мен енді өзімнің творчестволық жұмыстарым бар. Тағы да алдымда қойып отқан жоспарым бар. Кешегі басқарма басшысы ретінде мен өзіме қойып отқан үлкен талаптар болса, қазіргі талап одан кем емес. Одан бөлік бір біздің елдің жігіттері деген бір жоба мен жұмыс жасап келе жатырмын. Ол да аяқ жағында бір кітапқа ұласады. Бұрынғы жігіттер біздің әкелеріміз қандай еді? Менің заманымдағы жігіттер, қазіргі күннің жігіттері. Жалпы оның барлығы салыстырмалы түрде ме? Салыстырмалы түрде. Менің негізі стилім өте қысқа нұсқа жазу. И соның ішінде жаңағыдай бір ой салу. Сол кітап қашан шығады, Алла қаласа? Ойыңыз. Алла қаласа, жылдың соңында анаға тағзымның кітап толығымен бітеді. Келесі жылы осы жаңағы біздің елдің жігіттері деген жоба бойынша жұмыс жасаймын деп. Ежіне кірсесі ғой. Етене кірсуге сондай мүмкіндік бар. Мен тұрмысқа 25 жасымда шықтым. 26 жасымда алғашқы перзентімді сүйдік. Енді ол үлкен әулет, танымал әулет. Сол әулеттің мен ең кішкентай кенже келінімін. Үйдің үлкені болсам, керісінше бұл жақта кенже келінімін. Ата-енем ерекше мені жақсы көретін, ерекше сыйлайтын. Анамыз, қайнан апамыз өз айтатын, сені бауырыма басқан кезде, құшағыма алған кезде бір ерекше бір ел жиреп кетем деп. Менің енді қызметте жүргеннен кейін бос уақытым көп болмады, бірақ біздің бір өте бір керемет сыйластығымыз қалды. Сол кісілердің батасын алған адаммын. Аллаға шүкір, осындай ананың баласысын. Осындай ананың ақ сүтін ақтау одан да қиын шығар. Жалпы ананың сүтін ақтай алмаймыз, біз перзенттер. Бұл анаңыз әкеңіздің де орын басты, тәрбиенің де орын басты. Жалпы бүкіл ауыртпалық әкеңіз қайтыс болғаннан кейін осы кісінің мойнына ілінді. Одан кейін баған анаңыз айтып отыр, менің жолдасым әкелер қайтыс болғаннан кейін сол жүкті менің ұлым артты, әке ретінде болды да, тәрбиеші ретінде. Осы кезде, осы туралы не дейсің өзің? Енді бірінші кезде бәрібір ауыр болады ол. Жауапкершілік деген болады. Сол үйге қарау керек, қарындасыңа, әпшеңе қарау керек дегендей. Жауапкершілік деген сол өзі түсінеді. Қазір енді бәрібір жаңағыдай не істейміз ғой. Қарындасымызға, әпшемізге былай қарап, үйге шақырып қайта-қайта жағдайларын сұрап, жаңа қарындасым туылған кезде әкем екеуміз больницаға, анамызға барған кезде қыз ба бала ма деп сұраған кезде қыз дейді. Сөйтіп барып анама бала туғанша больницадан шықпа деп айтқаным бар өзіме әлі есімде. Сол арман болатын, бір іні ма болса деп өзімізге. Бірақ тағдыр басқаша болды. Жалпы бәрі жақсы ба? Жақсы, Құдайға шүкір. Бәрі жақсы. Бәрі ризасыз. Ризамыз. Аллаға ризамыз, Аллаға шүкір. Ата-ана баласына жақсы болсын дегеннен басқа еш уақытта артық сөз, артық жүк артпайды. Отбасындағы береке, бірлік, бір-бірімен ақылдасып, сырласып, түсініскенде ғана орнайды. Ол шаңырақты ешқандай жау алмайды. Сол сияқты халқымызда береке, бірлік болса, мемлекетіміз де мәңгілік ел болады дейді Күлия Смайылханқызы. Қазіргі кезде көп отбасындағы тәрбие жаңағы өсіріп, жақсы жерге ұзату, немесе жақсы жерден қыз алу. Ешқандай еңбек етпеуге тәрбие кетіп бара жатыр. Лайым солай болғай да,
Бірақ бұл атан, әкенің малы балаға мал болмайды дейді біздің қазақ. Сол алдыңдағы мал кеткен кезде балаң не істей алады, қызың не істей алады? Ол сол жаңағы дүниесіз өмір сүруге бейімделген ба, бейімделмеген ба? Осында біз ойлану керек. Сондықтан әр бала еңбектеніп үйрену керек. Біз еңбектеніп бүгін бар, ертең жоқ дейсіз ғой. Иә, сондықтан жаңағы мен үш баланы да еңбектенуге үйреттім, еңбекке салудан аямадым. Тура солай немерелерді де қазір. Қандай жұмыс, қара жұмыс болса да солар өздері істейді. Біз өзімізде майдаланып кеттік, әйелде майдаланып кетті. Ұсақ түйекке көбірек көңіл бөлетін болдық та, нағыз адами қасиеттерге мына мәртебелі көңілді қалдыра салу оңай болып кетті. Жалпы қоғамда біздің елде бәр уақытта қазақтың ер азаматының орны бөлік болған. Ол мықты болған, ол отбасын қорғаған, ол асыраушы, ол қорғаушы Алладан кейінгі. Ол жалпы өзінің, біздің аналарымыз әкең не айтады, әкеңнен сұра деп. Сол кезде біздің аналарымыздың ақылы жетпет дейсі ба, өзі шешуге жарайды. Бұл үйдің жаңағы әкелерің қолынан келмейді, әкенің ролін төмендетіп, әкені жексұрын етіп жіберуге, о кездегі әйелдердің де ақылы барлығы жететін еді. Бірақ олар бәрі уақытта әкенің ролін көтеріп отқан, ақылға салып отқан. Қазақтың әйелі, қазақтың анасы бәрі уақытта сол әкесінің жақсы қадыр қасиетін көрсетіп, солай ұстаған. Енді солардың, сондай аналардың алдында біз басы ию керекпіз. Ер азаматтың ролі төмендеп қалған рас. Оны кім төмендетіп отыр? Біз өзіміз төмендетіп отырмыз. Әйел адамдарды айтасыз. Әйелдер өзіміз төмендетіп отырмыз. Себебі көбінде мына отбасында жалғыз әйел тәрбиелеп отыр қазір перзенттерін. Ол ана жұмыс істеп келеді, жұмыстан кейін үйінің шаруасы, ана балдардың көйлегі көк, тамақ тоқ болу үшін әйел сүткісінде 18-20 сағатқа дейін жұмыс істейді. Сөйткен ол жаңағы ашынған, ашулы әйел болған екен, ана балдарының ролін өзі төмендете бастайды. Сөйткен жас, мынау жалта бала, ертен бір сондай өзінен биік қызға үйленген екен, алған жары ақылды болып жатса, ол оны әрине жаңа басымсымайды. Ал енді жаңа елдің алдында ол мықты екенін дәлелдегісі келіп, көрсете береді, сөйтеді жаңағы өзінің жарының ролін төмендетеді. Ақмақтығы басым болса дейсіз? Ақмақтығы басым болса. Ол ер азаматтың ролін төмендетеді, өзінің жарының ролін төмендетеді. Одан кейін жаңағы қайын жұртының алдында, өзінің ата-анасының алдында мен шешем барлық мәселені маған айта беріңіздер. Мен шаруасы жоқ дейді та, ол қайын жұртының алдында қайтадан жаңағыдай әлсіз күйеу баласын көрсетеді. Сөйтеді та, жаңағы өзінің елінің мына келген жерінің, өзінің мынау түскен жерінің алдында да тек жат қылықтарын айтып, оның барлығын жора жолдастарының алдында, тума туыстарының алдында өзінің ер азаматын тек мынау жаңағы минустарын айта бергеннен кейін оны кім сыйлайды? Аяқ жағында өзі сондай құрметсіз, сыйсыз адамның әйелі болып жүреді. Аяқ жағында оны, ол әйелді кім құрметтейді, кім сыйлайды? Сөйтеді жаңағыдай, ол да бір жаңағы ол отбасыны бақытты деп ешкім айтпайды. Былай қарасаңыз жаңағы көлік мініп жүр, жақсы үйі бар. Біреуді құбыжық етемін деп өзі құбыжыққа айналады. Өзі соны айналады да. Себебі жаңағыдай, ер азаматтың, әйелдің бақыты ер азаматтың тұсында. Бірінші кезекте жаңағы әйел ерімен бақытты, азаматымен бақытты. Одан кейін бар, біз қазір әйелдер барлық билікті өзіміз алып алдық. Ер азаматқа араласатын мәселе жоқ. Одан кейін ол жаңа телевизорде, оның жаңа хобби телевизор. Пультын ұстап алып, сотовый телефоны. Ол жаңағы келгенде кеткенде ешкім байқамайды. Ал енді балдар өсіп кеткеннен кейін
ол жаңағы отбасында, әкесін сыйламаған отбасында, жарын сыйламайтын тағы да қыздар өседі. Жарын сыйлата алмайтын ер азамат өседі. Сөйтеді, жаңағы жалпы қазақ қоғамында әйел мықты болып шыға келеді. Ер азаматы сыйлы болмаған отбасы ол бақытты отбасы бола алмайды. Болған да емес. Қай жерде ер азамат мықты, қай жерде ер азамат беделді, сол ер азамат әйел екеуі түрде отырады. Он жерден қымбат көлігі, 4-5 қабат үй болса да, бірақ жаңағы жексұрын болып кеткен ер азаматты ешкім төрге отырғызбайды. Оның орны бар уақытта есіктің түңірегі болады. Сондықтан қазірдің өзінде жаңағы ол қандай болсын. Айтады ғой, пейішке баратын әйел кім? Ол жарын сыйлаған, жарының разылығын алған. Біздің жалпы жаңағы бақыт жолы сол біздің ата-бабаларымыздың жолы, ана-әжелеріміздің жолы. Бұл біздің дініміздің жолы. Нағыз қазақи біздің салт-дәстүріміздің жолы. Күлепай, Алла разы болсын сізге. Көп айттыңыз. Бағана анаңыз туралы кітап шығарып отырсыз, енді қолда бар алтын қадыры жоқ деп жатады қазақ. Сол қадыр қасиетті кезінде түсінсеңіз де, мысалы, кеткеннен кейін анаңызға бір өзіңіздің толғауыңызды жазып жатыр екенсіз, екінші дана, екінші кітап дайындап жатырсыз. Иншалла сол дананы жарыққа шығып жатса біз де оқи жатармыз. Содан сусындап, мүмкін содан біз тұшымды ой алып, сол қадырды қазіргі бар әкешеміздің қадырын түсінсек, сол жақсы болар еді деп ойлаймын. Алла тағала сәтін берсін сондай. Ұрпақтарыңызға жақсылық берсін. Осындай еңбектеріңізді тек қана халықтың алдында емес, Алланың алдында да абыройлы болу нәсіп етсін сіздерге. Алла разы болсын. Қашанда қыз бала өзінің жат жұртқа жаралғанын терең түсінуі керек. Мен де ата-бабамыздың жолымен жүріп өттім. Өзімнің ұстанымым, келін болып түскен әулеттің де намысын қорғап, сол отбасының жақсылық жағын көрсете біліп, еңбек сіңіріп, барлық жағынан үлесімді қосып адал болу, дейді Күлия апай. Иә, отбасы адам ғұмырының тірегі ғана емес, қоғамның да басты негізі. Бұл ретте берекелі отбасының ұйытқысы, босағаның беріктігінде әйел ананың рөлі орасан зор екендігі рас. Алла осындай өнегелі аналарымызды көп қылғай.